Сәлем қыздар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Бүгін сіздермен бірге восточный пирогтың рецептімен бөліскім келеді. Ол үшін бізге керек заттар 120 грамм май, 70 грамм қант, 1 жұмыртқа, 270 грамм ұн және 8 граммдай разрыхлитель керек болады. Барлығын видеодағыдай жақсылап араластырып, тестасын дайындап аламыз. Дайын болған қамырымызды 1 сағатқа холодильникке қойып қоямыз. Начинкасына керек заттар 100 грамм мейіз, 100 грамм курага, 100 грамм грек жаңғағы және 300 грамм сгущенка керек болады. Дайын болған қамырымызды видеодағыдай формамызға орналастырамыз. Формамызға мейізді, кураганы және грек жаңғағын, сгущенканың барлығын араластырып, 180 градус пеште 25-30 минуттай пісіріп аламыз. Ас болсын!